Европада COVID-19 жаңа қарқын алып келеді. Францияда тәуліктік антирекорд орнады. Испания астанасы Мадридте жартылай карантин енгізілді. Алайда халық шектеу шараларына қарсылық танытып, ереуіл ұйымдастырды. Германия жұртыда осы себепті шеруге шықты. Ал Чехияда ахуалдың ұшуына байланысты денсаулық сақтау министрі отставкаға кетті. Кәрі құрлықтағы COVID ахуалы жайлы әріптесім Жұлдыз Атагелдиев айтады. Жұлдыз, білімше, қазір Европада ең ұшық тұрған мемлекет ол Ұлыбритания екен. Жалпы, қалай болып жатыр Европада? Иә, Азамат, дұрыс айтасыз. Ұлыбритания билігі елде коронавирустың екінші толқыны басталғанын ашық айтып отыр. Бұл туралы санаулы секундтан кейін шартарапта баяндаймын. Ұлыбритания жалпыұлттық карантиннің қайта енгізілуінің аз-ақ алдында тұр. Өйткені елдегі эпидемиологиялық ахуал көктемгі жағдайға жақындап қалды. Корольдіктің бас санитар дәрігері індеттің шекті деңгейге жеткенін айтады. Кейінгі аптада тәуліктік көрсеткіш 4000-нің маңайында тіркеліп келді. Мұндай жағдай соңғы рет мамырда болған. Жергілікті ақпарат құралдарының хабарлауынша, премьер-министр ертең халыққа телеүндеу жасауы тиіс. Үкімет басшысы онда отандастарына ескерту жасап, тәртіпке бағынуға шақырмақ. Яғни британдықтарға қауіпсіздік шараларын қатаң сақтаудың маңызы жайлы айтылады. Олай болмаған жағдайда жалпыұлттық карантин енгізілуі әбден мүмкін. Қатаң карантинді билік те қалап отырған жоқ. Сондықтан әзірге шектеу шараларын күшейтеді. Сөйтіп келесі аптадан бастап оқшаулану тәртібін бұзғандар үшін жаза қатаңдатылып, айыппұлдың мөлшері 10000 фунтқа дейін жетуі мүмкін. Бұл теңгеге шаққанда 5 миллионнан асады. Дәрігерлердің айтуынша, жергілікті халықтың тек 20% ғана оқшаулану тәртібін сақтайтын көрінеді. Қазір жаңа кезеңге бетбұрыс жасауға мүмкіндік бар. Тұрғындар 6 адамнан артық жиналмай, оқшаулану тәртібін бұзбай, ережелерді қатаң сақтауы тиіс. Оған көнбесе жалпы ұлттық карантин енгіземіз. Сондықтан таңдауды халықтың өзі жасайды. Негізі қатаң шараларды енгізуді бізде құптап отырған жоқпыз. Алайда басқа амал қалмайын деп тұр. Биліктің шектеу шараларын күшейту шешіміне халықтың пікірі әртүрлі. Негізі бұл дұрыс шешім. Өйткені кейбіреулер әлі күнге дейін аурудың қауіпін жете бағаламайтын сияқты. Мен коронавирустан көз жұмған адамдарды білем, сондықтан оның қаншалықты қауіпті екенін жақсы түсінем. Барларды түнгі онда жабу керек деген ережені енгізудің еш қажеті жоқ меніңше. Қыдыратын адам оның кейінде қыдыра береді. Францияда да қауіпті дерт жұқтырғандар саны артып барады. Мәселен, кеше бір күн ішінде 10600-ге жуық жаңа дерек тіркелген. Жексенбі болғасын зертханалардың көбі жабық тұрған. Сондықтан бұл сан 10000-нан әлдеқайда жоғары болуы мүмкін деген күдік бар. Жалпы елде соңғы уақытта ауруханаға, соның ішінде жан сақтау бөліміне жатқызылатын COVID науқастар саны артқан. Аузың күйсі, үрлеп іштемекші, өкінішке қарай кейбір адам індеттің бірінші толқынынан сабақ алмаған сияқты. Теледидардан күнді сақтық шаралары жайлы айтып жатыр. Алайда соны елемейтіндер бар. Испания астанасында да науқастар көбейді. Билік бүгіннен бастап Мадрид автономдық қоғамдастығының 37 ауданында карантин енгізді. Енді мұнда 6 адамнан артық жиналуға болмайды. Коммерциялық мекемелер түнгі 10-нан кейін жұмыс істемейді. Шектеу енгізілген аудандардың тұрғындары үйлерінен тек жұмысқа, мектепке немесе дәрігерге қаралу үшін ғана шыға алады. Ереженің бұзылмауын қадағалау үшін билік қалада 60 бақылау өткізу бекетін орнатады. Алайда шектеу шараларына тұрғындар қарсы. Өйткені шектеулер енгізілген аудандардың дені кедей өңірлер. Тұрғындар бұл әділетсіздік дейді. Биліктің мұндай шешім қабылдауы әділетсіз. Біз бай аудандардың бірі Саламанкаға жұмыс істеуге бара аламыз, бірақ бізге онда сауда жасауға рұқсат берілмейді. Сонда вирус жұмыста жұқпай ма? Бұл қалай болғаны? Биліктің бізді бөліп жарғаны дұрыс емес, олай болса бүкіл ауданда карантин жарияласын.
Карантин шараларына Германия жұрты да қарсы. Мәселен, Дюссельдорф қаласының тұрғындары коронавирусты жоққа шығарып ереуіл ұйымдастырған. Негізі қазір мұнда қоғамдық орындардың көбі ашық тұр. Алайда онда бетперде киіп арақашықтықты сақтау керек. Ал кісі жаппай жиылатын шараларды жыл соңына дейін өткізуге болмайды. Жиылған жұрт биліктің коронавирустан бөлек өзге де өзекті мәселелерге назар аударғаны дұрыс дейді. Соңғы уақытта Еуропа бойынша эпидемиологиялық ахуал нашарлап бара жатқан елдердің бірі Чехия. Өткен жұмада мұнда 3130 жаңа дерек тіркелген. Бұл 10 миллионнан аса халқы бар мемлекет үшін үлкен көрсеткіш екені түсінікті. Жергілікті ақпарат құралдарының хабарлауынша Чехия күнделікті өсім бойынша Еуропада Испаниядан кейін екінші орында тұр. Ал соңғы мәлімет бойынша елдің денсаулық сақтау министрі отставкаға кеткен. Өткен соңғы уақытта оның жұмысына қатысты көп сын айтыла бастаған.